Құрылғанына 5 жылдың жүзі болған Жәннатул Фирдауси қайырымдылық қоры осы уақытқа дейін жақсылықтың жаршысы болып, біршама жобаларды жүзеге асырып келді. Енді міне қазығыр жұртшылығы үшін жол салып, кезектері елдің алғысына бөленіп отыр. Айта кететіні, бұл жол Қақпақ елді мекенінен бастау алып, Көктөбе тауының ойлы қырлы жерінің 9 шақырымына тас төселген. Ұйымдастырушылар мұнда көктемде 500 балаға арналған медресенің құрылысын ерекше үлгіде саламыз дейді. Kazak'tın salt dastırı, onların babalar kaç ömür sürgenin başka altlarına kürsetip için Öserge bundan azı tekst ettim. Bunun tövbesi yani 3 kabattan baldarga lagerge şatır turadı. Baldarın spor zalları içinde buladı, futbolun zalları buladı, baldarın tuvaleti askanası onun içinde buladı. Bir kanalizasiya, zamanga say Kazak'tın bir dastırın әлемге бір көрсету үміт қой енді. Тау баурайына қарай жол салуға 4 ай уақыт кеткен екен. Қаншама техника жұмылдырылып, қажырлы еңбек сарп етілді. Қайырымдылық қор мүшелері 9 шақырым жолдың ашылу салтанатында алдымен Құран оқып, сосын елге ас берді. Жиында имамдар уағыз айтып, ауданның атқамінерлерді құттықтау сөзін арнады. Жәннатул Фирдауси қайырымдылық қорының ұйымдастыруымен жол салынып, осы жерде алдағы уақытта біздің медресенің оқушылары келіп демалады деген жағдай жасалып жатыр. Қазақстан Республикасында білесіздер, Arogan bostandığı bizim atazanımızda körsötülgen. Yani dini bilim alan, dini bilimde jalgasıram degen azamattar osu medreselerde okup, jazga ilerde osuna kelip temel atın bulat. Jaña bastamanı koldap, jeyinga kelgen turgundar da kuanışın jetkizdi. Din jolyna ündeytin imamlardan jaş jetkenjektir bilim alsa, bolaşağımız jarkın bolat deydi olar. Бұл енді мынау Әбжапар қазыдан естіп қой, осы жерге 500-ге дейін жаңағы шәкірттер дайындайтын орын ашамыз деп жатыр. Біз құптаймыз енді өзіміздің ауылда да жаңа мектептер салынып жатыр. Оған жаңағы оқытушы, ұстаздар аз біз білеміз ғой енді осы жерде. Енді осы жерден дәріс алса, біздің ауылымызда жаңағы діни жолға түскен адамдар көп, бірақ жаңағы білім аз да, білім керек. Сол білімді дамытса, енді рахметіміз одан бетер күшті болар еді, біз жақсы болар еді. Бұл жерде болашақта туризм саласын дамыту қолға алынбақ. Осы бағытта тұмса табиғатымен таңғалдыратын таудың етегіне мыңдаған көшеті отырғызып, алдағы уақытта демалыс аймағына айналдыру жоспарда бар екен. Әлихан Файзханов, Амантай Өлебеков, Нұргелді Сәдуақасов, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.